Елордада 3-ші халықаралық театрал фестивалінің шымылдығы түрілді. Дәстүрлі өнер мерекесі бұйыл Абай атындағы мемлекеттік сыйлықтың иегері, жазушы-драматург Роза Мұқанованың шығармашылығын арқау етті. Мәңгілік бала бейне Фариза, Бопай ханым, Сара. Бүгінде Роза Мұқанованы театр үшін өндіріп жазған қаламгерлер некен саяқ. Ол театр қоржыны небір тағылымды туындылармен байытқан қуатты қалам иесі. Еліміздің түкпір-түкпірінен жиналған белді ұжымдармен Қырғызстан, Әзербайжаннан келген артистер бір апта бойына бас қаладағы сахналарда өнер көрсетеді. Ал олардың қарым қабілетін көзі қарақты көрерменмен бірге Әлия Бөпежанова, Амангелді Мұқан, Анар Еркебай сынды белгілі мәдениет майталмандары бағалайды. Фестиваль Мұхтар Әуезов атындағы Қазақ драма театры әзірлеген «Мәңгілік бала» бейне спектаклімен ашылды. Жалпы авторында драматургияға Сара жолы аталмыш қарашыңырақта театр кемеңгері Болат Атабаевтың «Ақ батасымен» басталған болатын. Мұхтар Әуезовтың «Қаралы сұлуының» кезінде инсценировкасын жасаған болатынмын. Қырғыз театр алып келді, Әзербайжан театр алып келді, шатыр астындағы мен. Бұл біздің көрермендердің қолы жете бермеген шығармалар. Сондықтан театрдың есігі ашық, спектакльдерді көруге келіңіздер. Түркі дүниесі, түркі мәдени кеңістігінде мынау драматургтердің арасында біздің Роза Мұқанованың шоқтығы биік. Себебі «Мәңгілік бала бейне», «Сара», жаңағы «Бопай ханым», «Фариза», «Муза» осы қойылымдардың барлығы да біздің бір рухани құндылығымызды дәріптейтінде үлкен өміршең туындыларға айналды. Сондықтан фестивальдің басты мақсаты да сол Роза Мұқанованың драматургиясын, шығармашылығын дәріптеу болып есептеледі. Осы жолы бір жаңа есімдерді ашқымыз келеді, әсіресе жаңа режиссурада не болып жатыр.